Соңғы 4-5 жылда нит жастар деген терминді жиі айтып жүрміз ғой. Ол қандай жастар? Бұл санатқа кімдерді қандай талапқа сүйеніп қосып жүрміз? Біз айтып жүрген сипаттаманың өзі дұрыс па? Көптеген сарапшылар, психологтардың айтуынша, бұл санаттағы жастардың саны жылдан жылға көбеймесе азаймайды дейді. Яғни бүгінгі көтеріп отырған тақырып меніңше өзекті сарапшылармен талқылап көрейік. Экранға жақындаңыздар. Кеш жарық дейін бәріңізге. Я патша көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон номеріне хабарласыңыздар, WhatsApp әлеуметтік желісіне жазсаңыздар болады. Сондай-ақ біз міне Zoom платформасы арқылы онлайн тамашалап отырған көрермендер бар. Сіздер де сұрақ қоя аласыздар. Тақырыпқа ой қосайық, атсалысайық дегім келеді. Енді бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. PaperLab зерттеу тобының директоры Серік Бейсенбаев мырза, қош келдіңіз. Нұрсұлтан қаласы жастар саясаты мәселелер басқармасының бөлім басшысы Ағұлан Тастемір, PhD медиа сарапшы Молдияр Ергебеков, және де үздік мұғалім 2021 деп айтайын, Жігер Түліқанов. Қош келдіңіздер. Енді бұл нит санатындағы жастар кімдер дейміз ғой? Әдетте біз сол не оқығысы келмейтін, не жұмыс істегісі келмейтін, ізденуге, еңбектенуге құлықсыз, саяси, азаматтық белсенділігі төмен азаматтар деп айтып жүрміз. Сіздердің пікірлеріңізді білгім келіп отыр. Серікімізді тіпті сізден бастайықшы. Бұл сипаттаманың өзі қаншалықты дұрыс? Сіздің ойыңыз осы нит санатындағылар кімдер? Негізі нит деген категория бұл халықаралық статистикада белгіленген термин. Ол жаңа өзіңіз айтқандай еш жерде жұмыс жасамайтын, еш жерде оқымайтын және де ешқандай жаңа тренинг курстарынан өтіп жүрмеген жастарды жатқызады. Негізі дамыған елдердің проблемасы. Мысалы Жапонияда бұл категориямен жұмыс істеу үшін кезінде арнайы жаңа бағдарламалар қабылданған. Себебі белгілі бір кезеңде жастардың ештеңкеге зауқы жоқ, ешқандай мақсат қоймайтын және де қандай да бір қызығушылық жоқ жастарды анықтаған болатын және олардың үлесі әжептәуір болатын. Және енді осы категорияны бізде алды, Қазақстанда пайдалана бастады. Статистика бюросы арнайы зерттеу жасайды, сауалнама арқылы анықтайды. Бірақ біздің ел үшін, біздің қоғам үшін менің ойымша бұл өзекті мәселе емес. Өйткені онда ешқандай құлшыныс танытпайтын, өмірде қызығушылығы жоқ дейтін жастардың үлесі статистика бюросы көрсеткендей межеде емес. Яғни мен білуімше 8-9% ғой деймін. Яғни статистикаға аса алаңдаудың қажеті жоқ дейсіздер. Жақсы. Ал статистиканың өзі қаншалықты шынайы деген сұрақ қой. Иә. Рұқсат болса қоса кетейік. Сәке, сіздің ойыңызбен келісеміз. Расында да бұл жағастарлықтай үлкен бір алқымды шаруа деп айтуға келмейді. Бірақ сонда да жалпы жұмыс жасау керек болған санаттардың бірі. Себебі бұның негізгі құрамы 75% бұл жұмыссыз жастардан құралған болып табылады. Әрине, жұмыссыз жастарды жұмыспен қамтамасыз ету бірінші кезектегі үлкен шаруа болып табылады. Енді жалпы статистикаға сүйенетін болсақ, жалпы өздеріңізге мәлім, жастар деген кімдер деген тоқтамға келейік. Жас деген кім? Жалпы мемлекеттік жастар саясаты туралы заңға сәйкес 14 жас пен 29 жас аралығындағы барлығымыз жастар санатына енеміз. Одан астық ба ересек жастарға жататындай. Енді сол Нұрсұлтан қаласында жалпы 223.300 жас бар. Жалпы жаңағы санат аралығында. Енді соның ішінде қазіргі пайыздық көрсеткіш бойынша 6.9% құрап отыр. Бұл 15.000 көлеміндегі осы нит санатындағы жастар бар деген жалпы статистикалық мәліметтер келіп отыр. Осы 21 жылдың 2-ші жартыжылдығындағы мәліметке сәйкес. Енді жаңа айтып кеткенімдей, оның жартысы жұмыссыз жастарды құрайды. 7300 адам бұл жұмыссыздар. Нұрсұлтан қаласындағы ресми Нұрсұлтан қаласының жұмыспен қамту орталығына тіркелген, жұмыс іздеп жүрген, оқуы бар, қолында дипломы бар, жұмысқа құлқы бар азаматтар. Көрдіңіз бе? Жалпы олар әлі ниетті жұмыс жасауға, бірақ тұрақты өзінің көңіліндегіндей ойындағыдай жұмысты таба алмаған азаматтар. Оның барлығын жаңа құлықсыз деуге, оларды бір әрі икемсіз, мақсатсыз деуге келмейді. Олардың да алдына қойған жоспарларының өзінің міндеттері бар. Енді осының тағы бір бөлігінде формула негізгі европалық, жаңылыспасам, стилде, немесе өзге мемлекеттер тарапынан, ұлттық нарық ұйымдары тарапынан әзірленген. Бұл жерде формула күрделілеу. Жалпы жұмыссыздарға, қысқаша айта кетейін, жұмыссыздарға жалпы жұмыс күшін қосу
және де одан оқып жатқан жоғары оқу орындарда, колледждерде білім алып жатқан жастарды азайту, және де бөлеміз жұмыс күшін, жұмыс күші деген жұмысқа қабілетті азаматтарды бөле отырып 100%-ға көбейткенде туындайтын көрсеткіш жаңағы 6.9-ды құрап отыр. Енді қараңыз, оның ішінде қарапайым өзіміздің апа қарындастарымыз, оларда ол санатқа жатып кетеді. Қарасаңыз, бала күтімімен үйде отырған азаматшалар нет санатына жатады. Оны айта алмаймыз ғой. Құлықсыз, не болмаса жұмысқа қабілетсіз. Ол кісілер бір жылмен, үш жылдың көлемінде қайта жұмысқа шығады. Арасында үйде отырып, кәсіп тауып, нәсібін жасап жатқан азаматтар бар. Сондықтан бұл санатты әлі де өзгерістермен түрлендіру мақсатында әлі жұмыс жасауымыз керек. Сүңгінің басты критерий қазір сол жұмыспен қамту мәселесін айтамыз. Жұмыспен қамту мәселесіне мән беруіміз керек аса осы бағытта. Жігер мырза, сіздің пікіріңіз қандай? Шынымен қазір жастар өзі құлықсыз ба әлде жұмыссыз ба? Ашығын айтайықшы. Бұл шындығында өте күрделі мәселе. Бұны анықтау қиын ғой. Адамның мысалы жұмысқа барғысы келмейді деген ол ішкі. Адам ішкінің жүрегін ашып көріп өлшеу бір өте қиын болды да. Мен мұғалім ретінде мысалы мен оқушыма қарап сабақ оқымай жатса оның қабілеті жоқ деп айта алмаймыз. Ешқандай өлшем біліп бермейді. Сол үшін оның қай жаққа икемді екенін анықтау уже біздің миссия болады да. Мұғалім ретінде баланы ашу. Оның творчестволық жағдайын ашу. Бұны сэр Кен Робинсон деп айтамыз ғой. Жаңа білімдегі үлкен үлгі пример тастап кеткен адамдарымыз. Енді иманды болсын. Ол кісінің айтпақшы, әр бала туғаннан бір творчествоны ұмытады дейді да. Бірақ бір шаблонны үйретіңдер, жаңағы біз айтып жатырмыз, кейбірде университеттердің қателіктері болады. Қателік демек, просто университет бір суровая жизнь ғой, былайша айтқанда. Университетте мысалы көңіл бөлмейді, мектептегідей мұғалімдер көңіл бөлмейді. Сен өзің оқымасаң, өзің ізденбесең, өзің қосымша еңбектенбесең, бұл мешай ететін мүмкін. И осы моментте жаңағы стрессовая ситуацияға түсіп, немесе бір қатты қиыншылықтарға түсіп қалған адамдар осы жерде жаңағы кетіп қалуы мүмкін. Біз бәлкім сол адамдарды айтуымыз мүмкін, который кішкене депрессияға, стрессқа түсіп қалған адамдар. Өздерін біраз ол еш өмір бақи жоғалтып алды деген өлшемді күрделікте болу қиын. Сол уақытта апрельден уақытқа олар өздерін жоғалтып алды. Менің түсінішімше ол осылай. Жақсы, молдемізді мүмкін біз бәлкім шынымен жастармен санаса алмай жүрген шығармыз. Иә, негізінде мынау нит ұрпақ ұғымы өзі өте андай проблемаға толы ұғым. Ғылымда да жаңағы неге проблемаға толы? Өйткені дәл бір гетероген, бір тектес бір топ емес бұлар. Жаңағы бұлардың жынысы бар, діни кімдіктері бар, этникалық қай топқа жататындығы, және мынау не дейміз ғой, шеттетілген топ па, әлде жаңағы маргинал топ па, кімдер бұлар, әртүрлі топтағы адамдар біріншіден. Екінші мәселе, негізгі мынау заманауи капитализмнің алып келген нәрсесі негізінде. Капитализм бізге не дейді? Таң ертеңнен кешке дейін еңбек ет, жұмыс істе, сол кезде табыстап, сол кезде бақытты боласың дейді. Бірақ үкімет өлтірмейді деген дүниеде көзқарастан біз арылдық қой қазір капитализм. Нәтижесінде қаншалықты еңбек етсе де адамдар бақытты болмайды. Иә, оны көрген адамның бір депрессив халі, бір психологиялық нәтижесі. Ал үшінші бұл жағы нит деген ұғымның бар жоғының белгісіздігі, мынау не деп ойлаймын, жаңағы үкіметтердің өздерінің мынау қабілетсіздік екендіктерін жасыру үшін мінекей осындай жастарымыз бар, бұлар жұмыс істеуге де құлықсыз, білім алуға да құлықсыз, тренингке баруға да құлықсыз деген сияқты өздерінің осы қабілетсіз еңбектерін ақтап алу үшін айтылған бір көзқарастар сияқты. Өйткені қазіргі кезде қарасаң бір нені көруге болады да, жаңағы бір құлықсыз дық деген нәрсенің негізінде жоқ екенін, немесе бұның манипулятив бір көзқарас екенін көруге болады. Және қоса кетсем, неліктен нит категориясының тағы бір проблемасы, енді мемлекеттік саясат тұрғысынан қарастырсақ, біздегі риторика жастарға қатысты билік тарапынан айтылатын, ол жастарды кінәлау, бір құбыжық қып көрсету риторикасы өте кең тараған. Және де нит категориясы осы риториканың ішіндегі бір маңызды бір бөлігі. Осыдан бір 2-3 жыл бұрын ба, одан көбірек пе екен, бір министр қызды-қыздымен нит жастарын ниетсіз жастар деп баға берген болатын. Бір оны бір категорияға айналдырғысы келген болатын. Яғни ол айналып келген кезде мемлекеттік жастар саясатының шынайы мәселелерді шешумен емес, бір жаңағы қолдан жасалған бір құбыжық сандарменен, бір құбыжық категориямен күресуге алып келеді. Яғни бұл мынау, мысалы мен
тағы да бір аймаққа бардым, шағын ғана қалаға, сонда осы жастар саясатпен айналысатын бір сол өкілімен сөйлескен кезде ол айтады, маған дейді жоғары жақтан тапсырма түседі, маргинал жастарды тапта, олармен жұмыс істейді деп айтады дейді. Мен көшеге шығып, сен маргиналсың деп кімге айтамын дейді да? Кім маргинал деген, кім, мен оны түсінбеймін, сондықтан да дәл сол секілді нит категориясы да осы секілді проблема. Яғни мемлекеттік саясат жоғары жақтан түсіреді, бізде сіздердің қалада осыншама нит жастары бар, сіздер олармен жұмыс жасаңыздар дейді. Ал ол деген ол тірі адам емес, ол нақты оның аты фамилиясы жоқ, тек қана сан ғана бар. Онымен қалай жұмыс істеу керек, оларға не ұсыну керек, яғни түсініксіз. Санада сапасында сіздер беймәлім деп айтуға болады. Кешіріңіз иә, бірақ негізі мен біздің мемлекетті білмеймін, бұл статистиканы көрмеген үшін, біздің мемлекет үшін көрмеген үшін айтайын. Бірақ Европада, мысалы Англияның примерін айтайық. Англияда білесіздер, көбінесе мынандай бізде қазақта мақал бар ғой, есектің жүгі жеңілдеген сайын жатаған болады. Бұл шын бар, біздің материалдық жағдайымыз жақсарған кезде кейбір адамдар сол материалдық жақсы жағдай болғаны үшін өзін жоғалтуы мүмкін. Бұл жерде нит адамдар сол қатысты ма білмедім, бірақ менің ойымша соларға қатысты деп ойлаймын, которые адамдар бір состояние жинақпаған кезде бір расслабон алып қалады ғой. Бұл расслабон қалады, мысалы біз айтамыз кейде, кейбір қарапайым халықтың арасында кейбірде сөздер болады, мысалы әке шешесі бай болса, баласына көңіл жетпей қалады да, сосын баласында бір тәрбие жағынан бәлкім проблемалар болып қалуы мүмкін де. И сол проблеманы енді, конечно, дер кезінде асынан бастап тамырынан болса, ол өскен сайын бір қатайып жиналып бастайды. Бұл Аристотель айтпақшы, біздің адам дегеніміз ол күнделікті жасап жатқан привычка, әдеттерінен пайда болады деп айтады ғой. Демек ол күнделікті өзінің жаңа прокрастинация деген сөз келтірсек болады. Немесе біздің қазақ тіліндегі жалқаулық қой, жалқаулық еріншек. Еріншектік деп айтайық, еріншектік ақырын-ақырын қадым-қадым көбейе берсе, ол бір жалқаулық деген әдет пайда бола бастайды. Сол біздің жаңағы жұмыссыздыққа деген интерес қашуы, өйткені оның артында гарантиясы бар да, әке шешем бар ғой, менің ақшам бар, анам бар, жұмыс істемей қойсам болады. Бұндай да кейбір адамдар бар, жаңағы әңгімені просто шықты деп айту тоже болмайды да, ол жерде конструктивно қарасаңыз. Мемлекет айналысатын нәрсе машина мәнісінде. Бұны негізі мемлекет айналса ма, бұл мемлекеттің бір 1045-ші задачасының біреуінде обязательно тұру керек. Осындай пікірді мен де кездестірдім, сарапшылар айтыпты, бұндай нит санатына жататын жастар қай елде көп болады деп, әлеуметтік экономикалық жағдай өте төмен елдерде және әлеуметтік жағдай өте жақсы елдерде қамтылған деп. Сіз комфортты айтып отырсыз. Комфортты, зона комфортаға кіреді адам. Біз бүкіл қоғамда барамен бізде бәрі жақсы дегенге енді сайып келіп тағы да бір әбестіктеу шығар қазір. Елімізде жалпы жастар ғылыми зерттеу орталығы бар. Енді ол кісілер өздері нит санатындағы жастармен жұмыс істеу үшін арнайы әдістеме әзірлеген болатын. Сол әдістемемен жекелеп өзім танысып шықтым. Жалпы 6 топқа бөліп қарастырып отыр. Нит санатын қандай топтарға бөлсек болады дегендей. Жалпы енді барлығы нәтижесінде түпкілікті сауалнаманың нәтижесінде сараптамалған ақпараттар. Міне біріншіне қарапайым жұлдызды жастар десек болады, жаңа сөзіңізге дәлел. Жалпы әке шешесі өзінің әлеуеті жақсы жастар, ол жұмыс істеуді қажет етпейді. Себебі ода белгілі бір кәсіппен, немесе әкесінен, анасынан, болмаса ағайын туысы жеткілікті деңгейде бір әлеуметі жақсы, иә? Оған жұмыс істеп қажет жоқ. Иә, оның бір жасында да құлшынысы жоқ, оның жұмыс жасап табайын қажеттілік жоқ, көрдіңіз бе? Ода жаңағыдай өзінде барлығы жеткілікті дегендей дүние. Бұны бір топқа бөліп отыр. Екінші топқа мынау жаңа айтып өткеніміздей бала күтіміндегі декреттегі қыз келіншектерді айтып отыр. Әрине ол жұмыс жасамайды, үйінде бала күтімімен қайдан табыс болсын дегендей. Үшінші топта мынау орта және де колледждерде жоғары оқу орнында оқып жатқан, ол әлі оқып жатқандығы үшін тұрақты жұмыспен айналыса алмайды. Бірақ арасында кейбір жастарымыз бар, өзімізде мысалы жоғары оқу орнында оқып жүріп, официант болып, басқа болып, әйтеуір қосымша табыс табуға тырыстық қой, сол секілді жұмыс жасайды, бірақ тұрақты жұмысы болмағандықтан ол жастарымызды да сол санатқа енгізіп қойып отыр. Үшінші санатқа мынау жоғары оқу орындарына мысалы оқуын әлі тәмамдай алмаған, оқу ақысын төлей алмай шығып қалып жатқан кейбір ортада қалып қоятын жастар бар ғой, соларды жатқызған екен. Үшінші тағы да бір топ, бұл денсаулығына байланысты топ, денсаулық мүгедектігіне байланысты, ақыл санасының жалпы жұмыс жасауға деген қабілеті жетпегендігіне байланысты осындай санаттарға бөлген. Әрине ол топты түсінуге болады, еңбек қабілеттілігі мүгедектігіне байланысты жұмыс жасай алмайды, ойлау қабілетінің әртүрлі санаттарға байланысты осылай кішігірім топтарға бөліп берген. Енді жалпы бұл жастармен қалай жұмыс жасаймыз? Енді расында да бұның шырмауын таратсақ өте көп. Оны әлі де зерттеп толықтыру керек деп тағы да қайталап. Жақсы, жұмысқа жеке келеміз. Молдиямыз естідіңіз ғой. Нем құрайлы құлықсыз дегендер санатына енді жұмыс таппай жүрген жастар бар, иә, студенттер бар, бала күтімде отырған әйелдердің барлығын осы санатқа кіргізуіміздің өзі қаншалықты ақылға қонады ғой. Бұл мысалы үшін категорияға бөлудің өзі проблема көрініп тұр да, өйткені
жаңағы ниет дегеніміз, яғни оқуда да емес, жұмыста да емес деген ұғымды білдіреді. Сондықтан да мысалы шынау колледждегі студенттер бірден автоматты түрде бұл ниет санатына кірмейді. Дұрыс айтасыз, иә. Екінші мысалы үшін үйде бала бағып отырған азаматтар да бұған тікелей кірмейді. Өйткені үй экономикасы, үйдегі еңбек бұл өте маңызды. Тіпті соңғы кездерде үйде жұмыс істейтін адамдарға да төлеу керек деген сияқты әңгімелер айтылып жатыр. Одан басқа, яғни негізінде бағанағыда айтып өткендей ниет ұрпақ немесе ниет санатының өзі ғылыми тұрғыдан да реалдық тұрғыдан да біраз шындыққа жанаспайтын нәрсе. Өйткені мынандай нәрсе бар. Қазіргі кезде жастар, бұлар білесіздер, әсіресе мына 2000 жылдан бері қарата туған ұрпақ, бұлар дигитал тұрғындар деген сондай бір ұғым бар. Иә, зет ұрпақ. Зет ұрпақтан да сәл берілек. Яғни зет ұрпақ сол 95-лерден басталып жүр ғой. Ал мынау 2000 жылдардан бері қарата ағылар. Бұлар жаңағы дигитал тұрғындар. Неліктен дигитал тұрғындар дейді? Нейтивс дейді, дигитал нейтивс. Өйткені дейді, бұлар туған сәттен бастап мына жаңа технологияның мәдениетінің ішіне туды дейді да. Туған сәттен бастап жаңағы бірінші әрине 2000 жылдары ұялы телефондар бар еді деген сияқты. Қазіргі кезде тіпті смартфондар бар, сонымен туады. Ал екінші ұғым бұл дигитал иммигранттар. Бұлар жаңағы мынау медиа технологиясымен немесе коммуникация технологиясыменен кейіннен танысқан адамдар, жаңа 15 жасында, 10 жасында, бәлкім 20 жасында. Бұлар дейді, сондықтан да ол мәдениетті өте жақсы білмейді. Және кейіннен бұл дигитал әлемнің ішіне кірді дейді. Қазір кездегі жастар деп жүрген адамдарымыз, әсіресе ол осы 2000-нан бері қаратағы адамдарды ойлайтын болсақ, кісілерді. Бұлардың менің ойымша пікіріменен, ойыменен санаспауымыздан туындап отырған сияқты негізгі. Яғни көзқарасы, ой, пікірмен біз санаса алмай жүрміз. Сол нәрседен туындап отырған сияқты. Ұлдарымыз, рұқсат болса осы мәселен біз шағын үзілістен соң жалғастырсақ. Арнамыздан ауыспаңыздар көрермен. Шағын ғана үзіліс. Хабарымызды жалғастырайық. Тікелей эфирдеміз. Молдиярмырза, жаңа сөзіңізді бөліп жердің ғой. Яғни біз жастардың өздерінің тілінде сөйлесе алмай жүрміз. Иә, өздерін санаса алмай жүрміз дегенге саяды ғой сіздің пікіріңіз. Иә, соны айтқым келіп отыр. Өздерінің пікірлерімен санаспаймыз. Және олар қазір кездегі жастар, әсіресе әлдеқайда өзгеше бір көзқарастағы жастар. Бұлар технологияны жақсы меңгерген. Сондықтан да сонымен қатар әсіресе өздерінің құқықтарын өте жақсы біледі. Талап етеді құқықтарын. Нәтижесінде өздерінен бұрынғы ұрпақ сияқты жаңағы жұмыс екен деп бір нәрсені жасағысы келмеуі мүмкін. Оның орнына әлдеқайда креатив бір салада жұмыс істегісі келуі мүмкін. Немесе қазір кезден фрилансер деген ұғым бар, білесіздер, иә. Қандай да бір жерде ресми түрде жұмыс істемейді, қандай да бір жаңағы жерде ақша аудармау. Иә, ол жаққа ақша аудармайды, бірақ біздің телевизия саласында да өте көп ондайлар. Иә. Бірақ, мысалы үшін, Инстаграм арқылы, немесе жалпы өзінің жағы қандай өнері бар болса, сол менен жұмыс істейтін өте көп жастар бар. Сондықтан да олар тікелей есепке алынбауы мүмкін. Және тағы да әріптесіміздің мына бір жаңа бірінші топтағылар, анау селебрити дедік па, жоқ әлде жұлдызды жастар деп атайды. Экономикалық жағдайы жақсы отбасының балдары. Олар да менің ойымша өте жаңағы 0.1 болатын шығар. Өйткені керісінше адамның экономикалық жағдайы жақсарған сайын оның баласы ең мықты балабақшаға барады, ең жақсы мектепте білім алады. Керісінше оның баласы 90% бәлкім өте еңбекқор. Яғни Ағұлан мырза, ол ресми түрде ешқай жерде тіркелмеуі мүмкін. Зейнетақы қорына ақшасы түспейді, бірақ молдиярымыз айтқандай табысы өте жақсы болуы мүмкін. Дұрыс айтасыз. Ол дұрыс санатқа жата ма? Бұл да иә. Жалпы біздегі әдістемеге сәйкес осы бес санаттың ішінде ол бірінші болып тұрғандардың бірі. Жаңа әлеуетінің жақсы болуына, жалпы отбасының жақсы болуына байланысты жұмыс істемей ақ әкесінен, анасынан жаңа кәсібін жалғастырып, бейресми түрде қолма қол ақша алып, жаңағыдай өзінің тұрмыс тіршілігін кешіп жүрген азаматтарды осы санатқа жатқызып отыр. Бұны біз қалай құлықсыз адам, не болмаса оны жұмыссыз адам, мақсатсыз адам деп тануға болады мысалы? Яғни бұнда проблема категорияның өзі болып тұр ғой. Иә. Яғни біз бірінші категорияны аламыз да, оған жататын адамдарды санап аламыз. Енді оны бірден проблемаға айналдырамыз да, соларға қатысты бір шара қабылдай бастаймыз. Бірақ шын мәнісінде проблема одан емес шығар. Жаңа айтып отқан алты категорияның алтауы да әртүрлі. Олардың барлығына бірдей
қызықты болатындай, сіз оған бағдарлама, не жобасын алмайсыз. Не бірде ешқашан ұнай алмайсыз, дұрыс айтасыз. Сосын тағы да бір, егерде мынау мемлекеттік бір саясат тұрғысынан қарасақ, бір күрделі мәселе ол біздегі барлық адамдарды бір категорияға бөліп-бөліп, сен мынаусың, сен мынаусың деп соған бір маркер жапсырып қойғымыз келеді де бәріне. Сонда жаңа басқарған оңай сияқты болып көрінуі мүмкін. Бірақ шын мәнісінде де қоғам, адамдар өте әртүрлі. Ол әртүрлілікті сіз ешқандай да категорияға да әдістемеге де салып өлшей, онымен бір жұмыс жасай алмайсыз. Және соны қабылдағымыз келмейді. Яғни 2010 жылғы елдегі бұл санатқа жататындардың жастардың саны 380 мың дедік. Бұның өзі күмәнді деген сөз ғой. Жоқ, бұл шын мәнісінде де осы категория жатуы мүмкін, бірақ енді оған айтқанда оның ішіндегі басым көпшілігі айтпақшы, біз алдында зерттеу жасағанбыз. Біз енді қараңыздаршы, басты критерий жұмыспен қамту деді, иә? Яғни ол азамат барып, жұмыспен қамту орталығына барып, жұмыс ретінде тіркелуі керек. Ал біз енді ол орталыққа тіркелмей-ақ жұмыссыз жүрген қанша азамат бар? Жарысынан көбі үйде бала бағып отқан әйелдер. Жарысынан көбі. Оларға жұмыс керек емес. Ол мен бала бағамын деп өзінің жаңағы шешім жасаған кісілер. Оларды бір проблема ретінде қарастырудың өзі бір қисынға келмейді. Әріптестер, қарапайым осы залдағы бесеуіміздің мысалымызда келтірейікші. Өзіңіз жүргізуші есебінде тұрақты жұмысыңыз болмауы мүмкін. Бірақ сіз өнеріңіз бен қабілетіңіздің нәтижесінде қол мұғалақ шалуыңыз мүмкін. Зейнетақы жарнаңыз болмауы мүмкін. Мысалы сіз фрилансер болуыңыз мүмкін. Ал біз әрқайсымыз біреуіміз мектепте, біреуіміз ұйымда, біреуіміз бір орталықта жұмыс жасаймыз. Біздің еңбек жарнамыздан жүріп жатыр жұмыс істеп жатқан азаматтардың қатарындамыз. А сіз сол НИД санатына қалай жатқызуға болады? Мысалы сіз жұмыстасыз, өзіңіздің еңбек нәпақаңыз тауып жатырсыз, отбасыңызды асырап жатырсыз. Сондықтан бұл НИД санатының ол бастағы өзге мемлекеттен елімізге кірмей атып, кішігірім електен өткізіп, керек тұстарын алып, керек емес жерін құрамын дұрыстап зерттеу арқылы ғалымдармен бірлесе отырып, ішіндегі бөлшектерді әлі де бір түбегейлі жандандырғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Жаңа қарапайым өзіңізді ол санатқа жатқызу әбден мүмкін емес. Сол сияқты бұған тағы да түбегейлі зерттеу жасалу керек. Бұнымен тиісті мекемелер жасап жатқан шығар деген ойдамын. Енді сіздерге айта кетейік, әріптестер. Жаңа айттық, НИД санатын қазір бөлшектеп тобы көп, түрі көп, санаты көп, дұрыс айтасыз. Енді соның ішінде ең проблематикалық тұрғыдағы санатқа келейік. Ол бірінші кезекте жаңа айтып өттік, жартысынан көп жұмыссыздар. Нақты жұмысы жоқтар. Қолында диплом бар, қабілет бар, мүмкіндік бар, бірақ жұмыс жоқ. Ондай санаттар, ондай топ Нұр Сұлтан қаласында жалпы 4.6% құрайды. Барлығын ресми статистика келіп береді. 7300 адам жалпы жұмыссыз болып тіркелген. Енді жұмыссыздар армиясын кім қалыптастырады? Жалпы ол басқа көшейікші. Жалпы былай айтқанда ауыр биеміз дегенше ауырмайтын жол үзді дейді. Мына жұмыссыздарды көбейтпеу мақсатында не істей аламыз? Көбісінің үлкен бір проблемасы ол бастағы мектепте дұрыс мамандықты таңдай алмауы. Міне. Жалғастыра кетейін, қарсы болмасаңыз. Әлде жоқ, сіз өте өзекті мәселені көтердіңіз, расымен. Бізде осы тақырыпты зерттегенде қарадық та, осы дәл өз НИД санатында жастардың проблемасы қай елде аз деп. Мысалы үшін, дәл сіз айтқандай, Сингапурды, Нидерландыды мысалға алуға болсақ болады. Олар шешімін сол балабақша мен мектептен іздеген. Енді барлығын басынан бастайық, жілік-жілігіне шағып берейік. Ең басындағы мектеп 15-16 жастағы баланың басы қатып 9-10-11 ішінде қай мамандыққа барам? Әкесі шешімен жолығады, мұғаліммен кеңеседі. Менше ең үлкен проблема осы бізде қазір. Ең үлкен проблема осы. Ата-ананың беретін сауатта, ата-аналардың беретін баласы қабілетіңе сәйкес, біліміңе сәйкес, өзің балам таңда, өзіңнің болашағың өзіңде деп кеңесін береді. Білетін тұста сенің қабілетің мына жаққа жақсы. Астрономияны көр, физиканы көр, мұғалім бол, ғалым бол, үйт бол. Ол айшым, әркімнің айтатыны бар мысалы, әркімнің әртүрлі кеңесі бар. Енді қараңыз, кейбіреулер дұрыс мамандықты бере алмайды. Балам, білгеніңіздерші, ең бастысы грантқа түс. Мені ертең мазалама дейтін ата-аналар да бар. Осы үлкен проблема қалып кетеді. Қараңыздар, мемлекеттік беріліп жатқан қаншама мыңдаған гранттарды алу мақсатында бала өзі қаламаған, жүрегі сүймеген, қолынан келмейтін қабілет агроном, өзі астроном болатын балаға агроном бол деген қалай кетеді мысалы? Ол 4 жылдығын студенттік шақпен өту керек, қатарынан қалмау керек, ата-ана үмітін ақтау керек. Осы мақсатта 4 жыл өтеді кетеді, мемлекеттік бюджеттің ақшасы ауаға кетеді, ол бар агроном болмайды, жұмыссыздар армиясын қалыптастырады. Міне НИД санатының бірден бір категориясы деп атайық. Келісесіздер деген ойдамын, қазір тағы да жалғастырамыз. Нидерландының тәжірибесін айтып жатырмыз ғой. Бұлар балабақша мектептен бастаған, яғни қандай салаға қабілеті бар жастайынан баулыйды. Соның әсерінен дейді Нидерланд үкіметі, студент кезден жұмыс қаралысатын жастар көбейді дейді. Және сол нысанатында жастар жұмыс қалатын компаниялар болса, оларға да жеңілдік жасап жатырмыз дейді. Біздің тәжірибеге керек енді. Бізде жоғары оқу орнын бітіргендердің 40% сол мамандық бойынша жұмыс істемейді. Иә. Келісемін. Бір дәлелі. Яғни бізге кәсіптік пәндерді көбейту керек шығар. Жастайынан баулу керек шығар.
Расында да, мынау Z ұрпақтың ең негізгі ерекшеліктерінің бірі білім алу деген жаңағы практикаға сын көзбен қараулары. Олар біз сияқты, мысалы үшін, біз бұрында мектеп бітіре салысымен не істейсім ол дияр, университетке түсем дейтін еді. Олар тіпті университетке түсу практикасына да қарсы. Бірақ біз көбінесе жаңағы үлкендер ретінде бірден баламызды жоқ, сен университетте оқу керексің, міндетті түрде студент болу керексің, я диплом алып шық, тым болмаса деген неменен, бағытпенен, ойменен оларды оқуға түсіруге тырысамыз. Ал негізінде оларды еркіне жіберсек, жаңағы өзің, я, окей, сен не істегің келеді, олай болатын болса, деп оменен санасатын болсақ, оның бәлкім әлдеқайда барғысы келген, жасағысы келген ісіне бағыт берген болар едік, және әлдеқайда жұмыссыздар санын осылайша көбейтпеген болар едік. Бір момент ұмытпау керек, мына жерде кешіріңіздер. Шынында мысалы, сөзіңіз ойлаңызшы, 10 жастағы баланы алып көріңіз, 15 жастағы баланы алып көріңіз. Ол міндеттерде 100% өзінің армандаған жұмысына бара алады деген нәрсе жоқ қой. Бұл үшін арнайы шетелдер деп жаңа пример айтып жатсыз, кәсіби бағдар беру. Яғни кәсіби бағдар беру деген қосқол ойланып көр деген сияқты. Яғни бір маман келу керек бұл мектепте. Сол маман 7-ші сыныптан ба, 5-ші сыныптан бастап жұмыс істеу керек. Негізі сол маман кәсіби бағдат бермейді. 15 жаста мен өзімді ойлап көрейін, мысалы, мен 15 жастағы баламын. Мен білмеймін қандай мамандық. Мен білетін мамандығым күнде көрерім. Телевизор көрсем актерді көруім мүмкін. Театрға барсам театрда ойнап жүрген актерларды көруім мүмкін. Концертке барсам әншіні көруім мүмкін. Маған кім ұнайды? Каждый фильм көрген сайын бір мамандық ұнауы мүмкін. Мен өйткені или жанымдағы бір сүйікті аға әпкем болады. Бір ағам күшті бизнесмен болса, мен бизнесмен боламын деймін. Бизнестің миллиондаған сфералары бар да. И сол үшін мына жерде жаңағы важный момент ол баланың выборына беру емес. Балаға бірінші түсінік беру керек, что ол таңдай алу үшін. Ол бірінші көру керек қандай мамандықтар бар, қандай жаққа екенін керек. Жаңа сіз Нидерланды деп атсыз. Дәл сондай, мысалы, Германияда білетін шығарсыздар, 4-ші сыныпта балаларға уже направление береді. И ұнаған ба, сантехник болама, сантехник ойыншықтарын алып береді сантехникқа байланысты. И оны 9-ші класқа жинап, 9-ші класта біздің ескі тілдегі техникум деп айтамыз ғой, техникумға жібереді. Бірақ енді мен өз ата-анама айтсам, мысалы, мен былай айтын, мен мамам айтты, мұғалім боламын. Мен мұғалім боламын деген деді, менің ата-анам ойланды. Және байқаңыздар? Өйткені ол ана халық үшін мұғалім деген мынандай, халық үшін деп айтпаймын, біздің отбасымыз үшін мұғалім деген төмен дәрежеде. Мен алтын белгі бітірген, шетелде оқып келген азамат, сен қалай мұғалім боласың? Сол елдің мнениесі деген нәрсе тоже бір какой-то бір, мен көп влиять етпеймін, бірақ определенный уровень бұл да адамға әсер етеді. Серік, мынандай мәселе ғой, байқайсыз ба, ата-ана ретінде бір бала болады, мүлдем математика пәніне қызықпайды, иә? Ол мүлдем басқа пәнге қызығуы мүмкін. Мына пәнге қызығушылығы бар екен, ары қарай қосымшаға беру керек, дамыту керек демейміз. Біз керісінше қай пәннен сүрініп жатыр математика, біз соған береміз қосымшаға. Ол қызықпайтын баладан бәрі мықты математик шықпайды ғой ертең. Біз оны міне қабілетін өсіп өсіп бәлсіретеміз ғой. Балаға еркіндік беру мәселесі ғой. Мен жаңағы сіз қарсы аргумент айттыңыз ғой, соны өзімнің аргументін қайтаран түсіндіріп өткім келеді. Университетке түсу негізінде қашпайды. Және қазіргінің балалары расында да мынау дигитал технологияны жақсы меңгерген үшін олар онсыз да көбісі, онсыз да деп бәрін жаңағы 100% айтпайын, бірақ көбі расында да ақпараттанған болады. Не жасағысы келетінін, не істегісі келетінін расында да қазіргі кезде кішкентай балдар біледі. Надан ақ көп нәрсені біліп отыр дейсіз ғой. Иә, сондықтан да олардың расында да бір санасуымыз керек. Ал ол жұмысын бітіре алмады ма, университетке түсу ол оның қолында. Яғни 21 жасында бара ма, 24 жасында бара ма университетке. Оншалықты үлкен проблема емес. Қоғамда мына нәрсе бар. Мектеп бітіргеннен кейін барып, сізге балаға бір жыл еркіндік. Сіз жаңағы мамандығыңызды таңдауыңыз үшін бір жыл бойы ештеңке жасамай, әлем аралайсыз ба, әлде тек ештеңке жасамай үйде жатасыз ба, өз еркіңіз. Яғни оны сіз мемлекет сен нит екенсің деп артынан іздеп келмейді. Ата-ана сен неғып үйде жатсың, елдің балалары ұқсап оқу оқымайсың деп кеп артынан түспейді. Яғни сондай мүмкіндік беру мәселесі, яғни бұл мәдени мәселе. Сосын жаңағы жалпы кәсіби мамандандыру деген нәрседе біз баланы мысалы үшін 11-ші сынып бітірген кезде бірден оның кім болатынын анықтау керексің деп оған бір қысым жасаймыз. Ал қазіргі заманда бүгінгі бар мамандық ертеңгі күні жоқ мамандық. Сондықтан да мамандық таңдамай ақ қой, сен өзің қызыққан нәрсені бастап көр, кейін өмірін көрсетеді деп. Яғни еркіндік беру мәселесін айтып отырсыздар ғой балаларға. Дұрыс. Ал енді әріптестер, сол салада не істелініп жатыр? Және де не істеуге болады деген мәселеге қойсайық. Жаңа санатты бөліп алдық, басынан бастадық дегенді қарсы болмасаңыздар, ойды аяқтап жілігін ары қарай шаға бастайық. Жаңағы мектеп бітірген 10 баланың дейік,
жетеуі грантқа түсті. Мемлекеттік грантқа болсын, жергілікті грантқа болсын. Оның екеуі жаңа үшеуі қалып қояды. Үшеуінің екеуінің әкешесін жағдай болады да, әйтпер бір нәрсе қып оқытат баласын қаржысымен. Біреу ол ауылда қалады міндет түрде. Әкешесінің жалғыз баласы ол мүмкін. Оны да біз айналдырып, нит санатына жатқызамыз. Себебі ауылдағы малды айналдыру керек, кәсіпке қарау керек, шаруашылықты жүргізу керек. Ол да нит санатына жатып келеді. Бұл да дұрыс емес. Енді ары қарай ойсайық. Енді балаларға жаңағыдай барлығыңызбен келсем, балалардың жаңағыдай өзіндік өмірлік жолын таңдауға біз міндеттемейміз. Бірақ соған жақсы жол көрсете білу керекпіз. Осы бағытта енді жасалып жатқан шаруаларды міндетті түрде айтуымыз керек деп ойлаймын. Нұрсұлтан қаласы әкімдігі тарапынан қазіргі жастар саясаты, әсіресе жастармен айналысатын бағытта НС бағдар деген жоба бар. НС бағдар дегеніміз осы жақсы осы саланы меңгерген. Бір қала бойынша ғана ма? Қазір мен Нұрсұлтан қаласындағы жастар саясаты бөлімінің басшысы болғаннан кейін қалаға сөйлеймін. Республика жөнінде министрлік айтып жатыр, иә. Біздің саладағы НС бағдар деген жоба. НС бағдар арқылы осы салада тәжірибесі молдау мемлекеттердің сауалнамалар жиынтығы әзірленген. Сол арқылы бүкіл мектептер, қалада жүздеген мектептер бар. Сол балалардың ойлау қабілеті, жаңағыдай жұмыс қабілеті, ойы болашақта кім болам деген көптеген сұрақтардан жиынтығы нәтижесінде баланың болашақтағы өмір жолын таңдауға көмектесетін бағыттар бар. Енді одан бөлек ол жаңағыдай ойлық тест мәселесінде. Енді көрсетуіміз керек, айналайын, сен болашақта электрик боласың ба, сантехник боласың ба, строитель боласың ба, иә, құрылысшы боласың ба. Барып, қолмен ұстап, көзбен көріп, сезіну мақсатында сондай жаңағыдай выездной, былай айтқанда, кездесулер болады. Мысалы, пожарный, жаңа өрт сөндіргіш боламын дегендерге бүкіл төтенше жағдайлар департаментінің барлық техникаларын алдына жайып, сол мектепке солған ниетті жастарды қолмен ұстап, өрт сөндіріп, құрылыс саласында мастерлік қалай істеу керек, қалай сыбау керек, не жұмыс, экономика мамандығының саласы боласың ба, сол жілігінше май ішкен адамды әкеп, экономикада бүйту керек. Жалпы алғанда, кім қандай адам боламын дегенге байланысты сол саланың адамдарын шақыртып, міне қаласаң бол, болашақта өзіңнің бағытыңды таңда, мүмкін ойың өзгерер дегенде сол бағдарлама іске асылған НС бағдар жобасы аясында. Енді қайта айналып келейік та мейлі НИТ санатына келейік. Енді НИТ-тің көзбен көріп өзіміз сөйлесіп жүрген адамдарды мысал ретінде келтіре кетейін. Сіздер айтып жатсыздар, әртүрлі сала көп, рас, расында да сала көп, бірақ жұмыссыздар армиясын айтайық. Қаламыз күніне кемінде бір мыңнан астам жастар келмейді десек, ол жасырын емес. Елорда бұған ұмтылатын жастар көп, ауылда жай жетпей жұмыс жасаймын, құрылыс болсын, стройка болсын, бір нәрсе нәпақам тауып, аяқты өмір сүріп кетемін, қалып кететін әрекет жасаймын деп жастар көп келіп жатады. Ей, жұмыссыздар армиясын көбейтеді, бәрі жалдамалы жатақханаға жайғасады. Енді Нұрсұлтан қаласы бойынша былай айтқанда жалпақ тілмен питактар дейік. Әсіресе НИТ санатындағы жастардың көбісін сол питактардан тауып аламыз. Олар қай жерде? Артем маңайында, Тұлпар сауда кешенінің алдында, жаңа кетпешіне жақта, одан бөлек қаланың мынау орталығынан үйге бастау жақта, одан бөлек біздің центральный Шанхай базарының маңайында барсаңыздар, көлікпен келдіңіз бе, жабырамдап барлығы сізге келеді. Қандай жұмыс, не жұмыс? Енді сол санаттағы жалпы біз өзімізде ескіше киініп, сол санатта болып, әңгімесін тыңдап, тыныс тіршілігімен таныспақ айттық. Расында да ол кісілердің жұмысқа деген құлқы жоқ емес, өте көп, себебі қажеттілік бар. Себебі ол жұмыс істемесе, бір күндік нәпақасын таппаса, ол баспанасын төлемейді. Иә, иә. Енді мына мәселеге тоқталайықшы. Енді сіздің мәлімдемеңізді қарасақ, бізде сондай бір аса бір уайымдайтындай, алаңдайтындай проблема емес сияқты болып көрінеді. Проблема бар. Проблемамен айналысып жүр. Проблема бар. Көп емес сияқты болып көрінеді. Енді біз ресми статистика 380 мың деген ол 19 миллионға шаққан ештеңе емес қой. Әлде бізде статистика жалған ба? Президенттің өзіне жалған статистика жете ме? Жұмыспен қамту орталығында жұмыссыздар саны қанша десек, 484 адам дейміз, мың адам. Бірақ 42500 теңгенің жыр басылғанда 4 миллион адам бізде өтініш береді. Өтініш береді. Иә, бұны қалай түсінсек болады сонда? Бұл мына нәрсені көрсетеді негізінде. Елімізде жаңа статистика саласы дұрыс жолға қойылмағандығын көрсетеді. Яғни өйткені сіз айтып отырғандай жұмыссыздар саны 400 мың, ал жаңа жұмыссыздарға ақша береміз деген кезде 4 миллион келетін болса, бұл жерде үлкен проблема бар деген сөз. 10 есе деп айтсақ болады. 400 мен енді 4 миллион салыстырсаңыздар. Әрбір елде негізінде мынау стандарт институттары немесе статистикалық институттар болып жатады ғой. Бізде де бар негізінде талай жылдық институт, бірақ олай болатын болса, ол мекеменің жаңағы бұл көрсеткіштерін тергеу керек. Иә. Серікмырза, расымен бізде тіпті әлеуметтік проблемалар, иә, саяси, экономикалық зерттеулермен айналысатын институттардың әлсіздігі сезіле ме, аздығы тіпті? Жоқ, біз енді жастармен айналысатын жаңағы жастар ғылыми зерттеу орталығы бар. Олар жылда көп зерттеу жасайды. Бірақ бұндағы мәселе ол институттардың... Зерттеудің өзі қаншалықты шынайы бізде?
президенттің өзіне қанша шынайы ақпарат жетіп жатыр? Енді зерттеулер жасалады, бірақ бұндағы мәселе жаңағы зерттеуге мақсатты дұрыс қоюда. Яғни сіздерге НИТ жастарын зерттеп бер деп сізге тапсырма түссе, сіз НИТ жастарын зерттейсіз. Ал шын мәнісінде мәселе жаңағы көшеде жолдың бойында жұмыс іздеп тұрған жастар. Сіз барып солардың жағдайын біліп, сол мәселенің түп тамырын зерттеудің орнына сіз НИТ деген бір абстрактілі категорияға кетіп қаласыз да, сол бойынша зерттеу жасап шығарасыз, ол ешкімге керек емес. Шын мәселені шешуге оның ешқандай көмегі жоқ. Яғни мәселе осында болып тұр. Сол сияқты біздегі бір алдында бір жаңағы бір халықаралық бұнда жоба жүзеге асқан болатын. Қазақстанда 5 жылдың ішінде Қазақстан бойынша жастарға әртүрлі өмірге қажетті дағдыларды үйреткен. Біз сол бағдарлама қаншалықты нәтижелі болды, соны зерттедік. Сонда анықтаған нәрсеміз ол біздегі жастардың ең үлкен мәселесі, ол олардың тіпті жаңағы кәсібін таңдау мәселесі емес, өмірге қажетті пайдалы өмірлік дағдыларды қалыптастыруында және де өздеріне өздері сенімі болуында. Үлкен мәселе сенім мәселесі. Яғни олар мектеп бітіргеннен кейін, оқу бітіргеннен кейін барып, ештеңкеге бір қолынан ештеңе келмейтін адам ретінде сезінеді. Қандай мүмкіндік бар екенін білмейді. Жақсы, рұқсат болса сенім мәселесіне жеке бір тоқталу керек. Осы біраз жастардың арасында 19 бен 29 жас аралығындағы жастардың арасында сауалнама жүргізілген. Осы сенім мәселесіне байланысты сұрақ өте көп. Тағы да аздаған үзіліс. Содан соң жалғастырамыз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар, көрермен. Тікелей эфирдеміз, хабарымызды жалғастырайық. Мына бір статистика мәселемен тағы да бөліскім келіп отыр. 10 мыңдаған жастардың арасында сауалнама жүргізіліпті. Солардың 20% бүгінде мына үкіметке, парламентке, саяси партияларға, жергілікті атқарушы органдарға мүлдем сенбейтінін айтқан. Біз осында құлықсыздық деп жатырмыз, иә. Немқұрайлық дегендеріміздің барлығы осында сенімсіздікке келіп ұшырасып жатқан жоқ па? Қалай ойлайсыздар? Бұл қаншалықты әсер етеді? Иә, расында да жаңағы әсіресе мынау саяси қоғамның саяси өмірін қалыптастыратын институттар болсын, тұлғалар болсын, негізінде мынау осындай НИТ бар, осы НИТ санатындағы адамдар бар деудің орнына оларға бағытталған, жастарға бағытталған саясат қалыптастырулары керек негізінде. Олардың жаңағы жұмыссыздығын қалай кетіруге болады, қалай алып кетуге болады деген сияқты. Сондықтан да иә, жастар көбінесе нәтижесінде сенімсіздік білдіреді. Ертеңге, болашағыңа сенбеу деген қиын ғой өте ол. иә, қалай сенсін? Мысалы үшін қараңыз, мынау Қазақстан жастары деген зерттеу Фредерик Хеберт қорының тарапынан жасалған. Жұмысқа орналасудағы... Сіз қатысыңыз ғой барып, иә. иә. Жұмысқа орналасудағы маңызды факторлар деп жаңағы анкетаға қатысқандардың қараңыз, 49.5%, яғни 50% тамыр таныс керек депті жұмысқа тұру үшін. Яғни әлі де болса сол нәрсеге сенеді. 66% айтыпты тәжірибе керек. Бұл жақсы нәрсе. Яғни тәжірибе керек дегенге сенетін болса жақсы. 64% білім деңгейі дұрыс болу керек депті. Бұл да жақсы нәрсе. Бірақ қайтадан 45% ықпалды таныстар керек депті. Қайтадан жаңағы әлі де болса біздегі жастар сол нәрсеге сенеді деген сөз жаңағы. Аға, сәттілікке сенетіндер бар екен 57%. Бұл да өте көп негізінде. 60% ғой негізінде 57 дегеніміз. Удача дейміз ғой орысша айтқанда, сәттілікке. Қысқаша айтқанда, Молдия мырза, қазақ жастар нені қалайды? Және 30% да... Басты құндылық не? Осы мәселеге келейікші бәріміз. Сіз бастаңыз, енді зерттеуде де айтылды ғой, тақырып да солай болды. Бүгін жастар құндылығы, басты мақсаты, бағалау германиялық үлкен қор ғой, зерттеу жүргізді. Негізінде жастар, кез келген адам әсіресе, мынаны байқауға айтуға болады, жұмыс істегісі келеді. Бірақ бұлардың жұмыс іздемейтіндері де болуы мүмкін. Расында да мына зерттеуде де қанша пайызы жұмыс іздемеймін депті. Жұмыссызбын, бірақ жұмыс іздемеймін депті 38%. 38.6%. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Бірақ бұлардың жұмыс істеуін іздемеуіне себеп болып отырған нәрсе бұлардың жалқаулығы, еріншектігі емес. Бұлардың сенбеуі, жаңағы мына системаға сенбеуі, таныс арқылы жұмысқа кіремін, сондықтан да менің ешқандай танысым жоқ деуі. Немесе жаңағы білімім жетпейді деуі. Немесе қолымнан ешнәрсе келмейді деуі. Сондықтан да бұл адамдардың, бұл жастардың осы ойларын, қалай деймін, осы райларынан қайтатын саясат қалыптастыруымыз керек. Не істеуіміз керек? Мысалы үшін,
Я сіз айтып жатырсыз, жастар ресурс ұйымдары. Жалпы республикалықта, әрбір қалалықта мемлекеттік жастар саясаты тұрғысындағы тұжырымдама бар. Оның жан-жақты әлеуметтік мәдени даму, шығармашылық қолдауы, әлеуметтік осал топтардың қайта қалыптасуы, әлеуметтену мәселесінде расында да кешен тың шаралар нәтижесінде көрсетіп жатыр. Онда әлі де бір жеке тақырып болса тоқталып, ол жөнінде де ашық көп айтуға болады. Енді расында да ниет санатындағы жастарға не керек? Бірінші сауалға осы үлкен мәселе тұрақтылық керек, тұрақты жұмыс керек. Бірінші сауалнама нәтижесінде бірінші барлығына тұрақты жұмыс керек. Екіншісі баспана мәселесі шешілген болса, екіншісі отбасылық қолдау, жаңа құқықтық қолдау, психологиялық қолдау мәселесіндегі жүйелі жұмыстар атқарылса, оларға осы мәселелер шешіліп жатса, бір қолайлық пен ыңғайлық өзі қанағаттану туындайтын болып отыр. Әрине осы бағыттағы шаралар мен жұмыстар да жетеді. Расында да ол санаттағы азаматтар бізді іздеп келмейді. Біз оларды іздеп барып жатқан жайымыз бар. Расында да осыған арнайы орталық ашылды. Бір емес бірнеше қаланың әртүрлі аудандарында. Расында да олар маған жұмыс керек еді деп іздеп келмейтіндер бар. Сондықтан біз оларды іздеп барып жатырмыз. Айналайын, саған не көмек? Көбісінің көпшілігінің құжатын жоғалтқан. Неге олай енді? Неге олай? Себеп ойлап қараңыз, қарапайым он адам, иә? Жұмыс іздеп тұр, келіп тұр, бірақ оның тұрақты жұмысқа құлқы жоқ. Енді онның тек екеуі ғана жастар деп есептейік, көпшілігі егде жаста 40-тан асқан, 50-ден асқан азаматтар, бірақ көпшілігінің тұрақты жұмысы емес, күнде 10 мың, 15 мыңға жаңа жалдамалы жылдам жұмыстар бар ғой. Сондайға уже көңіл үйреніп қалған. Жалдамалы жұмысқа там 2-3 сағатта, 5 сағатта бір жерді қазып, бір нәрсені алып, бір нәрсені көтеріп, тез-тез табуға. Себебі оның өмірлігі де америкалық система секілді сағатқа не болмаса күнге тәуелді болып қалған. Көрдіңіз бе? Біз жұмыс жасап жатқан санаттардың өзі де. Әрине соларды әлеуметтендіру үшін орталық ашылып, оларға кеңес беріліп, психологиялық тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында құқықтық көбісінің құжаттары әлі өздерінде, бар болса да жоғалтып алғандар бар. Соны қайта қалыпқа келтіруге қалай вообще мемлекеттік бағдарламаларды қалай ақпараттандыруға болады? Қайдан барып қандай мүмкіндіктерді алуға болатындығы жөнінде беймәлім ақпарат жоқ оларда. Сондықтан осының барлығын алу үшін біз арнайы мамандарды, әлеуметтік саланың мамандарын осыларға жиып, жаңағыдай бір-бірімен байланыстырып, бір-бірімен телефон алмастырып, тізімін қалыптастырып, ортақ ынтымақтастықты байланыстырып отырмыз. Енді сағатқа байланысты айтып отырмын. Расымен таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс отырғанын қаламайтындар да көп шығар қазір. Сол саланың азаматтары да бар, иә. Тез тез жұмыс жасасам, бітірем, алам кетем дегендей. Тұрақтылық керек пе? Тұрақты жұмыс 200 мың, 300 мың ұсынасын? Жоқ, бауырым, мен қажет емес. Екіншіден, көпшілігінің атындағы жаңағыдай үлкен көлемді кредиттерінің бары, жаңағыдай тұрақты жұмыс болса, жаңа еңбек жарнасынан уже ең жалақыңыздан тартып алып қояды. Кредитіңізді жаңағыдай немесе несиелеріңізге. Ол үшін жаңа қолма-қол алған ыңғайлы болып тұр, көрдіңіз бе? Оған жаңағыдай келісім шарттың қажеті жоқ, басқа қажет жоқ. Тез-тез алып, тез-тез бітіру шаруасы. Сол да кішігірім әлеуметтік проблемаларды шешу мақсатында біз оларға жаңағыдай қаладағы әртүрлі компаниялар, ірі компаниялар, құрылыс компаниялары бар. Соны апарып, екеуін бір-бірімен байланыстырып отырмыз. Айналайын, мына жерде жұмыс бар, зато тұрақтылық бар. Баланың ғана тұрақты жұмысы болады, күнде барып келіп. Күнде-күнде алатын болса да. Серік мырза, сізден де сұрағым келіп отыр. Қателесем, түзетіңізді. Жаңа бір статистиканы айтып кетті. Сауалнама қорытындысы таныс тамыр керек депті 40 байланбай пайыз, иә. Мүмкін мынандай бір әсері бар шығар. Баяғыда жұмыс жатсаң қарадай бір зерігіп кететінсің. Қазір осымен ақ мотивация алып жата беруге болады. Және енді кешегі Түркиядағы жағдайды білесіздер. Оңай жолмен бір ақша тапқысы келетіндер, тез байығып кеткісі келетіндерді қазір жастардың аз емес екенін мен сезетін сияқтымын. Ол тек жастарға қатысты емес, ол жалпы біздің қоғамға қатысты ғой. Жастарға менің ойымша ең алдыменен бір жақты біз лайықты жұмыс ұсына алмай отырмыз деген дүние келуге де тіреліп қалуға да қажет жоқ шығар. Біздің мемлекет ойлайды, жастарға біз деген жұмыс тауып беруіміз керек, үй алып баспана жасауымыз керек, біз жаңағы қолынан жетектеп жүріп науқауға түсіруіміз керек, біз грант беруіміз керек. Шын мәнісінде мемлекет өйстіп жастарды демотивациялайды. Яғни жастарға ең керек нәрсе ол ең алдымен сапалы білім, таңдау еркіндігі және де мүмкіндіктер теңдігі деген түсінік бар. Яғни сіз оқуын бітірген жас адам өзінің шыққан тегіне, жаңағы білім деңгейіне, ағасы көкесі бар жоқтығына қарамастан, мен осы елде өзім ойлаған мақсатқа жете аламын деген сенім болатын болса, оған басқа ештеңе керек жоқ. Мемлекет оған мысалы үшін баспана бағдарламасын болмаса бір гранттың санын көбейтпей ақ қойсын. Ол өзіне сенімді жас, өзіне керек жұмыс табады, ақшасын табады. Бірақ ондай сенім болмаса, ол жаңағы айтқан сияқты үйде отырып маған бәрібір қолымнан ештеңе келмейді деп тек қана бір жаңағы шектеліп қалуы мүмкін. Енді біздің мемлекет осыны шешім жолы ретінде нені ұсынды? Президент кешегі жолдауында да айтты, біз әр жыл сайын 1% азайтуымыз керек, 2021 жылы 6% азайтуымыз керек бұл санаттағы жастардың санын деді. Бірінші шешім жолы ретінде кәсіптік мамандық бойынша оқитын дейтіндер колледждердегі 100% тегін оқытуымыз керек. Екіншіден әскери
саладағы мамандықтарға баулуымыз керек деді. Бұл шешім болады ма? Шешім болады ма дегенде, менің ойымша негізі бір нәрсені шешіп бастаған кезде ол инфраструктура құрау керек қой. Мысалы, мен өзімді айтайын, біз Алматы Астанада тұрамыз. Егер мен ауырып қалсам, мен бара алатын жақсы больницам бар, емделе алатын. Егер мен білім алғым келсе, менде жақсы университет бар. И бұнда жақсы университет, и жақсы емделетін жер, ол адамның бірінші керек нәрсесі. Одан кейін бізде тағамның разнообразие дейміз, адам үшін күнделікті қолданатын нәрсе рутинасында ол жаңағы аптека, больница, магазин. И осындай мүмкіншіліктер кейбір жерде болмаса, адам просто так бармауы мүмкін ол жаққа. Мысалы, мен Петропавловқа жұмыс істейсің ба десе, оңайшықпен кетіп қалмайсың ғой. Или кетіп қалсаң да, мысалы, мен 1-2 аптаға қалып қалдым Ақтауда, ол жақта больницаға барайын десем, ол жақта қиын, қорқын. И бара алмайсың, и сол үшін қашасың да, и кейбір жастар осы себептен де қашуы мүмкін. Бұл нәрсені жүйелі шешу үшін бір шақтар болу керек те, который не только ол жерде жұмыспен қамтамасыз ету, не только грант беру деген мәселе бар, ол жерде одан плюс инфраструктура болу керек те, который жаңа үй баспана деп отырсыз. Баспана да кейбір адамдар үшін мотивация ғой. Өйткені адамдардың көбісі тырысатын бір баспана болса, машинем болса, тұрақты жұмысым болса дейтін адамдар да бар. Олар мысалы кейбір айтып жатырмыз, Астанаға келеді, баспана таба алмаған үшін қазір де айтамыз, квартира қымбаттап кеткен, сентябрьден бастап там Алматы мен Астанада квартиралар 300 мыңға дейін кетіп қалған моменттер бар. Мысалы ол адамдар үшін қиын келеді. Ал сіз қарапайым студент болсаңыз, сіздің ата-анаңыз жағдайыңыз болмайтын болса, сіз Астана Алматыдан үміттеніп келетін болсаңыз, бұл да сізге бір преграда болып қалуы мүмкін ғой. Сол үшін бұл нәрселерді жүйелі шешу үшін бұған инфраструктура жасау керек. Ол әрине урбанизация тоқтату өте қиын, ол айналдырғаныңыз үш мегаполис. Бірақ біз моментінде көрдіңіз бе, біз проблеманы ол андай бір хат жібердік или там бір ереже қойдық та сонымен уже түбегейлі шешеміз деген болмайды да, өйткені қанша проблема керек. Бұны шеше алу үшін отырдық та бір апталық, бір жылдық жұмыс емес қой. Оны ұзағырақ шешу керек те, бірақ қазірден бастап соның системасын бірінші задача қою керек деп ойлаймын. Ол әрине ой ғой. Мысалы үшін мына зерттеуде жаңағы қайда жұмыс істегің келеді деген сияқты сұрақ қойылған, оның 33% мемлекеттік органдарда жұмыс істегің келеді деп жауап берді. Бұл да негізінен өте жоғары көрсеткіш, және мынау советтік ойлау формасынан әлі арына алмадық дегеннің көрсеткіші. Сондықтан да біз не істеуіміз керек деп сұрайтын болсақ, әсіресе мынау ағылшыншада entrepreneurship дейді ғой, кіріскерлік адамдардың жаңағы предприимчивый, кіріскер болуын қамтамасыз ететін жағдайға жеткізуіміз керек деп ойлаймын. Бұлар үшін көптеген курстар. Мысалы үшін қараңыздар, біз бір нанотехнологиясы дамыған индустриал мемлекет емеспіз. Біз әлі де болса жаңағы қарапайым нарықты қалыптастыруға мәжбүр мемлекеттердің біріміз, қоғамдардың біріміз. Олай болатын болса, бұл қарапайым нарықты қалыптастырып жүрген елдерге қарауымыз керек. Түркияда да қарапайым халық саудамен айналысады. Саудамен айналысқан кезде де өзі өндіріп айналысады. Қол өнерменен жасайды, оның курстарына барады, өндіреді, осылайша соны сатуменен айналысады. Мен қазір Түркістан қаласында тұрам. Түркістан қаласы Қазақстандағы ең туристік қала. Бірақ, мысалы үшін, кесенен жанына барсаңыз, Түркістанның сувенирлерін жақсылап таппайсыз. Өте жаңағы ассортименті, мысалы үшін 1-2 ғана жаңағы түрі бар тайқазанның деген сияқты, және көбі де басқа шетелден келген сувенирлер. Бұл нені көрсетеді? Біз олай болатын болса, әлі де болса жаңағы қоғамға қалай ақша табуға болатындығын адамдарға үйрете алмадық деген көрсетеді. Жаңағы кәсіпкер болуды, кіріскер болуды үйрете алмадық дегенді көрсетеді. Және еңбек нарығын әлі де болса қалыптастыра алмадық дегенді көрсетеді. Жақсы. Бұл сіздің пікіріңіз. Тағы не айтасыз, Серік мырза? Не істеуіміз керек деген мәселеге тоқталайық. Оны проблеманы тізіп айта беруге болады. Уақытымыз да көп қалған жоқ. Жастар саясатына қалай азайтамыз? Жылына, мысалы үшін, жастар саясатына орта есеппен 5-6 миллиард теңге бөлінеді. Бірақ та біз зерттеу жасадық, соның басым көпшілігі пропагандаға жұмсалады екен. Яғни жергілікті әкімдіктер сол ақшаның көп бөлігін жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарына мақала шығаруға, насихаттауға соған кетеді да, ал шынайы жастардың мәселесі шешілмейді. Ал шынайы мәселе бағана айтқандай жастарға өмірлік дағдыны қалыптастыру. Ол мысалы үшін коммуникациялау, сосын барып жаңағы тіпті жұмысқа резюме жазу, сосын қарапайым басқа адамдармен тіл табыса білу, команда құру деген сияқты өте қазіргі заманға әсіресе керек дағдыларды біз қалыптастырып жатқан жоқпыз. Ал оны қалай ұйымдастыруға болады? Өзіңізге дәлел болсын, ойыңыз жақсы атқарылған шаруа жөнінде енді айтпасқа болмайды енді, әбеке. Жүрген ол бір, ойын толықтырайын мен. Асында да ол не істелмеді деген әңгіме болмасын бұйырды.
Жалпы, ол ойды қаз, істелмет жоқ болмады деген емес, мен сізге нақты шаруан айтайын. Жалпы, орталық құрылды, Абай көшесі 92, дроп 3-те. Ол орталықта жаңа сіз айтып отырған баланың резюме жазуына, өз-өзін ұстауға, собеседование, тілдесу барысында қандай методтарды қолдану керектігі жөнінде. Тіпті 2 жыл қатарынан болды, 3 жыл қатарынан өтетін шаруа. Кешенді жоспар болды. Кейін басып, үлкен сен, биылғы жылдан бастап даже 10-11 сыныптарға жаңағы предпринимательство деген сабақ қосылған сияқты. Дамыларды бастау дамыту, ең бірінші керекті компьютерлікті меңгеру, әлі ауылдан келіп компьютерліктің қыр-сырын меңгермеген жастарға арнайы сабақтар өткізіліп отыр. Ең қызықтысы, әлі жол жүру куәлігі тәжірибесі бар ауылда айдап келген, бірақ әлі праваны тапсырып алуға мүмкіндігі жоқ жастар бар. Соны жол жүру қозғалыстарын үйретіп арқылы правасын алуға, жаңа құжаттарын алуға әрекеттейтін курстардың бар екеніне. Психологиялық әлеуметтік жұмыс өз алдына бөлек. Себебі ол психологиялық пен әлеуметтік кеңес. Уақытымыз сәменде алып қалды. Қысқаша бұл бағдарламадан түйгенім, баяғыда дала академиктер оқымай-ақ, балаңды аясаң аяма деп жүрді ғой, ұрып соқ деп отырған жоқ, еңбекке баулу деді. Сол айтқандай, Жігер мырза, сіз түсінген бүгін ерте кезде кәсіптік мамандықтарға дағдылауымыз керек, үйретуіміз керек деп жатырмыз, коммуникация деп жатырмыз, кәсіпкерді үйретуіміз керек, инфрақұрылым керек деп жатырмыз. Әрине ол өндіріс, баспана мәселесі бас қағидат. Бір нәрсені түсінейік әріптестер. Мыңжылдығын ойлаған халық ұрпағын тәрбиелейді дейді. Менше тақырып өз өкті, алда уақытта тағы да ардайтын боламыз. Уақыттарыңыз бөліп келгендеріңізге рахмет. Экономикаға мемлекеттің қозғаушы күші ол жастар ғой. Осы саясат түсіне білсек болды. Рахмет.